балаларга 12 жаштан баштап көрүүгө уруксат берилген фильм. Жарайсың аңсар, жарақатың жазылып келе жатыр. Бұл жерде жұмыс істегеніңізге көп болды ма? Тәжірибеден соң осында қалдым. Ауруханда емделушілер көп шығар? Біразы есімде қалмапты. Дегенмен адамдар көп ауырады ғой. Есіңізде бір ерекше жағдайлар қалды ма? Сенің есімде қалатының анық. Қан тобы менікінде адамды кездестіңіз ба? Сенің қан тобың өте сирек кездеседі. Дегенмен біреуін кездестірген шығарсың. Аңсар, сен... Мен түсінбедім, сен не айтқың келіп тұр? Маған бір мәлімет біліп бере аласыз ба? Ол қандай мәлімет? Қандай жұмыс? Білмеймін, әңгімелесу келді бітті. Қандай жұмыс болса да істеуге дайынмын. Дұрыс. Тоғжан, маған 1-2 мың теңге бере тұрасың ба? 2 мың дейсің бе қазір? Өзің аласашы, маған көп крем жағып қойдым. Мә, әмиянды ал. Ақшаң көп қой. 10 мың теңге ала тұрайыншы. 2 мың дедің ғой, ал мен саған банкке емеспін. Өзіме де бүгін ақша керек болады. Салонға жазылып қойғам, қанша ақша төлейтінімді білмеймін. Мен мүлде ақшам жоқ. Қашан болатынын да білмеймін. Енді мен не істеймін? Тіптің осы 2 мың теңге бере тұршы онда. Ал. Енді сені бүгін жұмысқа алады деген үміттемін. Сосын жалақыңды маған қайтарасың. 3 мың. Рахмет. Әй! Тыныш жатсаң қайтеді, ә? Мен сен осы жерде арам атқан қалып едім. Кетші. Менің үйге барғым керек. Мұнда бәрінің де үйге қайтқысы келеді. Бұл жерден шығудың бірақ қана жолы бар. Бірақ ол қымбатқа түседі. Ақшаң жете ме? Есіңде болсын, менімен ойнауға болмайды. Әйтпесе анаң сені зираттардың арасында іздейтін болады. Есіп тұрсың ба? Қалғанының барлығы беріп, тек маған мына жерден шығуға көмектесші. Маныш. Маныш деймін. Тарт, мен бұны қойым керек. Әй, бұл жай трамадол ғой. Маған оны тастау керек. Мен алғанымды басар. Бір ішкеннен үйрен бөйтпесін болам. Енді тыңда. Енді сенің дәрігерің мен. Естірсің бе?
менің айтқаным бәрін істейсің. Дәрігермен қалай сөйлесу керектігін де үйретемін. Ал, не білгің келеді? Мейірбекелер арасында бір әңгіме естіп қалдым. Осыдан 5 жыл бұрын жарылыстан кейін қан тобы дәрменкінде бір әйел түсіпті. Оған да донорды бүкіл қаладан іздеген екен. Түссе не бопты? Менде бір ой бар. Ол мен туысқан болып шықса ше. Ол қалай сенің туысың болады? Қан тобына көп нәрсе байланысты. Ол тікелей атадан балаға өте бермейді. Сен білесің бе, мұнда бізге қаншама елдер келіп түсіп жатыр. Жарылыстан кейін де, жарылысқа дейін де, әртүрлі жағдайлармен. Мәселе суда. Жарылыстан кейін маған көп түстер келіп жүр. Кішкентай кезімнен бастап, менің анам тірі. Тыныш, Аңсар. Менің саған беретін кеңесім, анаң туралы көп айта берме. Күні-түні ойлайтының сол. Дәрігер сені психиатриялық тексеруге жіберсем бе деп жүр. Мәселе күні-түні ойлағанда емес. Менің анам тірі. Сол әйелдің аты жөнін біліп беріңізші. Кешіріңіз, біреу бар ма? Мен әңгімелесуге келіп едім. Көркем. Сәлем. Көркем, тоқташ. Ешкімен әңгімелесудің қажеті жоқ, сен жұмысқа қабылдандың. Өтірші. Көркем, тоқташ. Мынау менің ағам маған сыйлаған көлікші орталығы. Түсінікті. Хабарласқан сен екен ғой. Өзің хабарласқан келмейтініңді білдің ғой. Былай тұршы. Тоқташ, көркем. Сен неге қашып бара жатсың? Саған жұмыс керек емес пе өзі? Жұмысың жеп-жеңіл. Рас айтам, тек қана электронды поштаға хаттар жібересің. Азар болса, клиенттермен сөйлесесің, бол. Еркін, мен сенімен бірге жұмыс істегім келмейді. Көркем, не болса? Сен неге менен қорқып қалдың? Жарайды, саған тиіспеймін деп уәде беремін. Ойымда да болған жоқ. Былай келсек онда. Мен саған тиіспеймін. Міне, қолдарым. Тиіспеймін саған, иә? Міне, былай қоямын. Сен ойлан, тым болмаса бір апта жұмыс істеп көрші. Бір шешімге келем деп. Жарайды, былай келсек. Мен сенің түскі үзіліс уақытыңды 2 сағатқа созып берейін. Қаласаң, салонға барасың, болмаса аңсарын барып жағдайын біліп қайтасың. Иә? Жалақыны көтеріп беремін, көркем. Көркем. Тіпті күнде беріп отырайын онда жалақыңды. Тек келші, маған сен сияқты ақылды адамдар керек. Көркем. Иә? Иә ғой? Иә? Онда жүрме, саған жұмыс орнын көрсетейін. Сыртта боламын, керек болсам шақырыңыз. Иә, қалайсың, жағдайың қалай? Ана, осы жатқанда жететін шығар. Тәуір болып қалдым ғой, мен үйге барсам бола ма? Әбден жазаладыңыз ғой мені. Сен ешкім жазалаған жоқ, сержан. Сен өзіңді өзің жазалап жүрсің. Сені біреу мәжбүрлі түрде есірткі қолдандырған жоқ қой. Рас па? Иә, ана, бұл маған өте үлкен сабақ болды, бірақ ем ұзаққа созылып кеткен сияқты. Олай емес. Сенің дәрігерім емдеу курсы 2 апта деген. Бар жоқ, бір ақ апта өтті. Ана, мен сөз беремін. Өтінем, мені мына жерден алып кетіңізші. Мына жер сондай қорқынышты, мен шыдай алар емеспін. Айттым ғой сізге. Қорқынышты деп. Қорқпа, балам. Қорқпа. Қорқпа, мен жанымдамын. Қорқпа. Сержан, тоқта. Сен біреуден таяқ жегесің ба не? А? Қолдарың не? Кім ұрды сені? Жоқ, мына есалаң ұрды ма? Жоқпа, ештемеден құрпа. Егер бұл ұрған болса, маған айт жасырмай. Мен басқа палатаға ауыстыртамын. Ана, бәрібір емес па? Бұл кетсе, бұның орнына басқа біреу келеді. Мен бұл жерде көп тұрақтай алмайын. Алып кетіңіздер мені. Болды, сабыр еттің. Егер дәрігеріңмен сөйлесем, егер дәрігерің келісімін берсең, көре жатырмыз. Жарай ма? Бірақ іштен кеден құртты. Құртпашы. Құртпашы.
көз қырыңды сал. Балама бірдеңке болады екен, бастарымен жауап бересіңдер. Өзің бір сөзі қойдым болғасың ба? Айттым ой, акцияны сатып ал. Кешке шейін документтерің бәрін дайындап қой. Кейін, кейін хабарласам. Раушан бай. Жолтай аға, күтіп жатырсыз ба? Мен ғой. А, балам, сен ба? Кел, кір. Жолдайыңыз ол. Қуан жәмес. Досың қалай? Сен досың айт, бекен болсын. Әр минутын босқа жібермесін. Мен де күресіп жатырым бұл. Қанша өмірімін қалғанын бір құдайыңыз. Жолтай аға, неге олай дейсіз? Бәрі жақсы болады. Едіге, адамның жүйкесі тосса, жүрекке сыр береді екен. Бұл саған айтылған сөз емес. Сен мен танысқаныма мен өте қуаныштымын. Бірақ осылай болғанына өкінем. Жолтай аға. Міне. Мен құжаттарға қолымды қойдым. Қол қойдым дейсің бе? Иә. Рас па? Мені қуантып тастадың ғой. Енді ләзәт екеміз нотариусқа баруымыз керек. Мен сені құттықтаймын. Енді сенің әкең де шешең де бар. Өмір бойы соны армандадың емес пе, балам? Рахмет едігім. Бір минут тұра тұрыңыз. Я салонда жуу үшінші рет тегін болады. Сау болыңыз көріскенше. Сәлем, көркем. Сәлем. Қалай үйреніп қалдың ба? Иә. Жұмыс қиын ба екен? Жоқ, қиын емес. Шаршап жүрген жоқсың ба? Жоқ. Но если в этот день был? Я. Мне много курю жуют на сих втор не сана. А у Аржавна. Беркин, сегодня вернул бы? Я не с ним курки меньше тусишь, в маганда клинга сок уже тр. Сейчас он до слушен, везет не стоял мне. Снуто, а это лан сюзерн бер бикирикин. Саған деген көз қарасында білесің. Ал алдындағы ісің... Қойшы сол бір наша құртуыл айтпай, а? Жәрі, жәрі, кешірі көркем, мен дүйті өтмен, көркем. Көркем, бұл нәрсеге үйренуге біраз уақыт кетеді, бірақ білші сен, барлығын сен үшін жасап жатырып, сен әлі маған рахмет айтасың, көркем. Рахмет айтасың? Е. Сен несің осыған ба? Түй, көркем, қанша айты қолады саған, ол сенің теңің емес. Қашан түсінесің сен осыны? Беркін, кім менің теңім, кім менің теңім емес екен, оны мен шешем. Сен араласпа, жарайды ма? Енді мен сенде барлығы жақсы болса екен дедім, көркем. Тыңдашы, көркем. Онсыз да мен біраз адамдарды ренжітіп алдым, жамандық істедім. Маған көмектеші, сенің мен сүйгендігіңді қалаймын, көркем. Өтінен, ана жақты... Қысқасы, ана жақты бір кісі келес аптаға полировкаға жазасам дейді. Көркем, жазасын ба? Нөмірін айтасын ба? Нөмірі... 8-701. Өй, ұмытып қалдым. Аты Мұрат. Қазір мен нөмірін есіме түсіріп келем. Қазір келем. Бар, бар.
Жылтай аға, бәлкім бұл ұспен кейінеген алысамыз. Ой, едіге, қол қойып едің, кәдімгідей жақсарып қалдым. Бұл үлкен, үлкен жаңалық қой. Үлкен жаңалық. Үлкен жаңалық, едіге, рахмет саған, рахмет. А, мәке, қалыңыз қалай? Ертең боссыз ба? Бір құжаттарды рәсімдеу керек. Болды. Келсік. Жолтай аға, неге сонша асығасыз? Бар мәселеде шештік. Бірек күн арсыне, берісіне. Мен асығып тұрғаным жоқ. Уақыт. Уақыт зымырып өтіп барады. Қанша өмірімнің қалғанын кім білсін? Бірек күнді ауырғандадан шығарады. Мен сені пенсияға апарам. Бәрімен. Бәрімен таныстырам. Қайда пенсияға? Енді қалай деп едім. Сен менің мұрагерімсің ғой. Менің бизнесіммен танысасың. Сен анау супермаркетіңді тастайсың. Жылтай аға, маған супермаркетте жұмыс істегенім ұнайды. Енді соның не қажеті бар саған? Жолтай аға, сіздің айтқаныңызды орындадым. Тым болмаса қай жерде жұмыс істейтінімді өзім таңдайыншы, жарай ма? Жарайды, мен үзілісім кетті. Тезірек жазылып кетіңіз. Рахмет, балам. Рахмет. Алло. Сәлеметсіз бе, тәжен омарлы. А, ол ма? Ол қазір ұйықтап жатыр. Тәжен омарлы, сізді дәрігер сұраған еді. Өзіңіздің айтқаныңыздан қайтпайсыз ғой. Бұлай немқұрайлы қарауға болмайды ғой. Өзіңіздің денсаулығыңыз, өзіңіз білесіз, онкология өте қауіпті кесел. Жарайды. Сау болыңыз. Сіз Тәжен Омарлымен танысыз ба? Ой, шошып кеттім ғой. Сен ұйықтап жатыр екен десем. Жоқ, ұйықтап жатқан жоқпын. Оған не болды? Еш нәрсе. Райхан, көзім көрмесе де, бәрін естейм. Сіз жаңа ғана онкология қауіпті кесел деп айттыңыз ғой. Демек, сен бәрін естіп жатыр екенсің ғой. Ол қатерлі іске шалдықты ма? Иә, Тәжен Омарлы өкпенің қатерлі ісігіне шалдыққан. Соңғы кездері ауруы қайта көршіп жүр. Қайдан ғана айтып қойдым саған. Едігенді көрмедің бе? Жоқ, көрмедім. Әне жүр ғой. Сенсің бе? Қайда жүрсің? Осында? Мына жұмыстарын бәрі мен істейін бе? Қазір істеймін. Сен анамына өнімдердің бәрін реттеп болған соң маған кел, жарай ма? Жарайды. Және сені кассаға отырғызамын. Мені ме? Иә. Сенің дәрежеңді жоғары көтеремін. Рахмет. Тоқта, мынауың не? Мандарин жеп тұрсың ба не? Біреу ғана. Мен қайдан білейін, бір килограмм жеп қойған шығарсың. Жоқ, шын айтам ағай, біреу ғана жеді. Білмеймін, жүр полицияға. Жоқ, полицияның қажеті жоқ ағай. Не болып қалды? Ұрлықшы қызса бұл. Кім, мен ба? Мен ұрлықшы емеспін. Керек десеңіз, бір мандариннің ақшасын төлеймін. Мәңіз. Ноғын 60 теңге, қара килограмы қанша тұратын. Жүр полицияға. Жоқ, ағай, онда үйге жіберіңші, үйге барып келейін. Жақын жерде тұрам, жастар үйінде. А, жедім екенсің ғой. Иә. Қалай? Үй жұмысын орында бітірдіңдер ме? Оқып отырмыз. Дина анаң қалай? Жақсы, рахмет. Анашым, ыдыстарды сосын жуаңызшы, жарай ма? Әйтпесе ауруханаға үлгермей қаламын. Аңсарға барасың ба? Иә, оған көз жеткіздім. Әсел, сендер бөлмелеріңе бара тұрыңдар. Тауда аярумен сырласаң дедіңдер ме? Қайдағы сыр, қызым.
Сен де айтады екесің. Сенен жасыратын құпиям жоқ. Бар, бар ғой, бар. Иә, аңсардың жағдайы қалай? Бұрынғыдай. Ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Жазылып келеді. Тайжан аңсардың көзі көрмей қалды деді ғой. Ол жарақаттың салдарынан ғой. Уақытша нәрсе. Қызым, егер уақытша болмаса ше, Тайжан дәрігерлермен сөйлесіпті. Көру қабілеті қалпына келуіне үміт аз деген екен. Бірақ олай болу мүмкін емес. Бәрі мүмкін. Ал егер еш нәрсе өзгермесе не істемексің? Түсінбедім. Қызым, мен саған бір ойтанайын деп отырған жоқпын. Сен ғашықпын деп едің ғой. Иә. Әрине, бәрі жақсы. Бірақ аңсар соқыр болып көрмей қалса, сен оған шыдайсың ба? Ағай, түсініңізші, мен кішкентай кезімде балалар үйінде өстім. Сосын ол жерде мынандай үлкен дүкен болған жоқ. Мен бір ғана мандарин жедім, шын айтамын. Кешіріңізші, мен білген жоқпын. Мен аяушылық сезімді оятым деп ойлап отырсың ба? Жүр полицияға. Бұл қызды жібере салшы. Сенен кетті, өзім білем. Жүр деймін полицияға. Обал ғой. Айтын адам тапқан екенсің. Бұлар туралы не, білмейсің бе? Жетімдердің бәрі ұрлықшылар. Сен оған қанша қарызсың? Бір мандарин, біреу ғана. Бір килограмм. Жарайды, мен бір жарым килограмм мандариннің ақшасын барып өзім төлеймін. Жарай ма? Төлесең төлеш. Бірақ есіңде болсын, жетімдердің бәрі ұрлықшылар. Жетімдер туралы не деп айттың? Жетімдер ұрлықшылар. Айта алашы? Жетімдер адам мен. Осы үшін әйе жауап бересің. Сен науқас адаммен өмір сүрудің қандай жауапкершілігі екенін түсінесің бе? Мүмкін ол мүгедек шығар. Анашым, бұл туралы қазір ойлауым келмейді. Ойлау керек. Сен оны үміттендіріп жүрсің ғой. Сен өз үшін бәріне дайын деп ойлауы мүмкін. Саған бауыр басып қалады. Сосын өзіңді кінәлі сезініп қиналатын боласың. Дегенмен, бәрі қалпына келуі мүмкін ғой. Өзі тек қана жақсылықтан үміттенеді. Үміттенетін де шығар. Әншейін үміттену аздық қылады. Шіркін, бір күн таңертең оянғанда бәрі басқаша болса ғой. Қайғылы жағдайға ұшырамаған кездегі аңсар болып қалса ғой. Түсінемін. Бірақ қазір бәрі басқаша ғой. Сен мұндай өмірге дайынсың ба? Сенсіз бір қадам аттап баса алмайтын адаммен өмір өткізуге әзірсің бе? Сен өзіңді ұмытып, оған қамқорлық жасауға дайынсың ба? Білмеймін. Бас тарта салсам, онда мұның махаббат болмағаны ғой. Онда менің кім болғаным? Мен саған бас тарт деп тұрған жоқпын қызым. Оны сен шын сүйесің бе? Соны сұрағым келген. Өкпенің қатерлі ісігі қалай сынды? Тайжан Омарлы қартайған жоқ қой. Ол шылымды шекпейді. Оның жасындағы кісілердің бәрі кәріліктен қайтыс болады дейсің бе? Мүмкін жас кезінде шеккен болар. Қатерлі ісік жастықтағы болған қателікті кешірмейді. Аңсар, ешкімге тіс жармашы, жарай ма? Тіпті оның үйінің ішіндегілер де білмейді. Ешкім білмей ме? Ешкім білмейді. Ол тіпті химиялық терапиядан да бас тартты. Қалай үгіттегенімді білсең ғой. Үйіндегілердің көңіл күйін түсіргісі келмейді. Емделіп кетуіне мүмкіндігі бар еді. Райхан, мен оған көмектесе аламын ба? Сен өзіңе көмектесіп ал. Аңсар, ешкімге айтып қоймашы. Қалай ғана саған айтып қойдым. Жалынам, жарай ма? Ешкімге айтып қоймайсың ғой, ә? Жарайды. Айтпақшы, мен сені өтінішің жайында ұмытпаймын. Бүгін ғана мұрағатқа барып, ескі науқастардың кітапшаларын ақтарам. Рахмет.
Аузыңа не бол, нақұрыс. Иттің баласы үшін жауап бересің әлі. Сендер не ақымақтық жасап тұрсыңдар, а? Мына клиенттердің бәрін қашырып бітіретін болдыңдар ғой. Немене, мына қыздың кесірінен төбелесіп жатсыңдар ма? Шық мына жерден. Бәс тұмсығыңды бұзам мен сені. Қойыңшы болды, мен шынында да кете берейінші. Сізге көп рахмет. Ақшаңызды міндетті түрде қайтарамын. Телефон нөміріңіз бере салыңызшы. Ақшаны қайтарудың қажеті жоқ. Мен саған шық дедім ғой, бейшара. Кет, кет бар. Тоқта. Менің айлығым осыған жететін шығар деп ойлаймын. Ал саған достармен бірге жейсің. Шын ба? Иә. Рахмет. Оқасы жоқ. Сенің мынауың не, а? Мына ұқыпсыз қылығың үшін сен мына едені жуатын боласың, түсіндің ба? Не деген оңбаған едің? Маған тіл тигізгенді доғарыңыз. Бұдан былай мен бұл жерде жұмыс істемеймін. Семинар кездесеміз. Білмеймін. Сүйетін сияқтымын. Оны үнемі ойлай беремін. Бұл асық қылады ғой. Махаббат па, жоқ па? Оны қалай анықтаймын? Махаббат деген қандай жағдай болсын, оның бақытты болуын қалауың. Ал егер Құдай сақтасын әрине, сіздің басыңызда осындай жағдай болсаш, мысалы, әкем соқыр болып қалса, немесе ауырып қалса, қайтесіз, онда не істер едіңіз? Мен оны ешқашанда тастап кетпес едім. Парызым болғандықтан емес. Қызым, ол менің нағыз махаббат. Қандай қиын жағдай болса да мен қасында боламын. Ал сен жақсылап ойла. Сезіміңнің қаншалықты екенін. Өз сезіміңе сенімді болмасаң, жігіттің басын қатырудың керек жоқ. Оны үміттендіріп қайтесің. Ал қызым, мен дайын. Аңсарға барамыз ба? Ол, нағы бойлан отырсың? Қане, пісірген тамағыңды ал. Менің баратын жерлерім бар. Әке, мен бүгін бара алмаймын. Түскі асты өзіңіз апарып беріңізші. Тау не болып қалды? Көргінші асық едің ғой. Менің университетке баруым керек. Аңсарға мені сосын келеді деп айта салыңыз. Жарайды. Райхан. Аңсар, сені 5 минутқа қалдыруға болмайды екен. Мұрағат бөліміне бардыңыз ба? Сол үшін орнымнан тұрдың ба? Тағы да құлап қалсаң қайтер едім. Құлап қалған жоқпын ғой. Сіз жымиып тұрғаныңызды сезіп тұрмын. Егер сен бұлай істей берсең, мен сені төсекке байлап қоямын. Айтпат деме. Қане, орныңа жат. Райхан. Мұрағат бөлінен не білгеніңіз айтпайынша жатпай. Аңсар, бәрібір ол жерде саған пайдалы болатында ешқандай ақпарат жоқ. Мүлдем жоқ па? Тек тұрмыстық қазың жарылуы салдарынан бір әйелдің зардап шеккен жайында ақпарат бар. Кішкентай ұл баласымен түскен екен. Болды, басқа ештеңе жоқ. Қане? Дегенмен ұл бала болып тұр ғой. Ал аты кім? Аты Алдияр ма, Алдас па? Шынын айтсам, мен түсіне алмадым. Аңсар емес қой, ең бастысы. Алдияр? Сіз Алдияр дедіңіз ба? Тағы да сен бе? Неге тағы да сен бе дейсің бұл? Неге саған емес? Я, әрине. Жоқ, рас айтам, енді мұна кеңсені бірдеңе істеп сендеу керек. Сенбесең, уәлиден сұра. Мен барлық жұмыстарды бітірдім. Енді аңсарға соғым керек. Я, көркем, әнем не дегенше бірінші жұмыс күнінде аяқталып қалды. Сен өте жақсы жұмыс жасадың. Ал мен келіскенде саған тиіспедім, мазаңдалған жоқпын. Беркін, сен кешір. Бірақ мен сенімен бірге жұмыс істей алмаймын. Мен ертең жұмысқа шықпаймын. Неге көркем?
көшенде сен жап жақсы жұмыс істедің, ал мен жалғыз өзімде қағаздардың астында көрініп қалам. Тым болмаса дүйсенбіге дейін шыдай тұршы. Міне, бүгінгі жұмысың үшін. Бірақ мынау тым көп. Егер тым көп болса, аванс ретінде алма. Көркем, сүйтші енді, дүйсенбіге дейін істей тұршы, ар жағын кейін көре жатармыз. Көркем, келісші енді. Жарайды. Алдияр болса не болды? Әлгі әйел мен балаға не болды? Аңсар, неге сонша толқып тұрсың? Егер сен бұндай атып қабылдайтын болса, мен саған ештеңе айтпай қоям. Өтінем, Райхан. Не білесі айтыңызшы. Жақсы. Ол әйел жарақат алғаннан кейінгі синдромға шалдығып, аздап ақыл есінен айырылған. Сосын не болды? Сосын науқас кітапшасына ол әйелдің ауруханадан қашып кеткені жайында жазылған екен. Болды басқа ештеңе. Білгің келетін нәрсені білдің, енді орныңа жат, демал. Болмайтын нәрсеге басыңды қатырып ойлана берме, жарай ма? Ары бері жүріңді қош е. Дәріге межде келу керек еді, неге кешігіп жатыр? Мен қайдан білейін. Сен сияқты нашақорлар мұнда жеті бартылады. Қолы босыма жатқан шығар. Дәулет. Иә? Сен не білдір ұрсын тағы да? Неге бірден маған ұрсасыз? Сәл ауырыңқырап қалдым, сосын басылды. Бір-екі тәулікке карцерге тықсам, бірден жазып кетерсің. Тағы да осындай оғаш қылып көрсетсең, құтырғандардың қасына ауыстырам. Ұқтың ба? Ұқтым. Мен сөз ұғатын адаммын ғой, енді қайталанбайды. Болды. Қане? Сержан? Анализдерің жақсы сияқты. Иә, дәрігер. Ауырғанның барлығы басылды. Бәрі жақсы. Мені үйге жібере аласыз ба? Жоқ. Әзірше ешқайда жібере алмаймын. Нашақорлықты емдеуде ең бастысы физиологиялық байланыс емес. Психологиялық тәуелділік. Менде қазір ешқандай тәуелділік жоқ. Сіз менің көзімді жеткіздіңіз. Бұдан былай аузым алмаймын. Сендерді білем ғой. Менің алдымда өтірік көл көрсіп тұрсың. Ал шыға сала, мұнау сияқтыларға бар. Ескі әдетіңе басасың. Уәде берем. Айналамдағы адамдардың барлығы мен ара қатынасымды үземін. Өз өмірім үшін қатты қорқып кеттім, дәрігер. Ал жақсы, оларға бармасың делік. Сонда немен айналсасың? Тағы да бір барарсам деймін. Серіктесіміз екеміз ол жайлы сөйлесіп те қойдық. Бизнесімізді үлкейткіміз келіп жатыр. Үйленсем деймін. Анам немере сүйсе. Мына есірткінің кесірінен өмірім құрдымға кетіп қала жаздады. Ал сіз мені қайта өмірге алып келдіңіз. Сізге үлкен рахметімді айтқым келеді. Бұдан былай менің өмірім тіпті қымбатты. Ал маған сенің өз өміріңмен қоштасқың келетін туралы айтты ғой. О, не дегеніңіз? Менің өмірім енді ғана басталып жатыр ғой. Мен әлі көп нәрсе істеп үлгеруім керек. Сонымен саған қандай дәрі жазып ем? Аурорекс пе? Иә. Жақсы әсер еткен сияқты. Онда былай. Саған психологиялық тест жүргізем. Қорытындысын көрейік. Бәлкім өз өміріңе жауап бере алатын шығарсың. Айттым ғой саған бәрі ойдағыдай болады деп. Енді әрі қарай не істеймін? Ана құрып қалғыр тесттен өте алмаймын ғой мен. Саса бауырым, не жауап беру керек екенін бәрін айтып беремін саған. Көп ұзамай анаңа араласың. Сәлем.
Сәлем. Қолпырып көпсің, әдеттегідей. Қойшы енді, жұмыстан кейін киім ауыстырып та үлгермедім. Сен күтпеген жерден хабарластың ғой. Сені көргім келді. Иә, қалың қалай? Жаман емес. Әкем ауруханада, тағы бір бауырым бар оның үстіне. Айтпақшы, кеше екеуміз ауруханада кездескен кезде сен едіге тұралы не деп едің? Сен ойлағанда адам емес, сенің үйіңе бекер көшіп барған жоқ дедің бе? Мен аяқ астынан неге көргім келгені енді түсініп болды. Едіге туралы білгім келеді екен ғой. Сені көргім келді. Арасында сұрай салайын дедім. Сонда не білгім келеді? Қысқасы, едіге асырап алу құжаттарына қол қойын деп жатыр бүгін. Ертеңнен бастап біздің отбасымыздың мүшесі болады. Сондықтан бірдеңе білетін болсаң бүгін айтқаның жөн. Ал мен едігенің біздің отбасымызда болғанын қаламаймын. Сондықтан көмектесші. Бірдеңе білсең айтшы, рахметіңді айтамын. Даяша. Бір коктейл бересіңші. Мен қалай көмектесе аламын саған? Бұл сендердің отбасылық шаруаларың. Өздерің шешіңдер. Қойшы енді қайдағын айтпай. Сен қолыммен кездескен. Саған бар сырын айтып берген шығар ол. Мүмкін біздің отбасымызға да бір арам жоспарлары бар шығар. Біз екеуміз доспыз ғой. Достар бір-біріне өтірік айтпайды. Сондықтан енді біздің достығымыз бұдан былай нығая түседі. Сонымен едігеге не керек біздің? Не десем екен енді? Оның бір жоспарлары бар екені рас. Алғаш рет сенің әкең біздің жатақханаға келген кезде қатты қуанғаны есімде. Әйтеуір бір бай қолдаушы тауып алдың ғой деп мәзіп жүрген бірдеңе білуге болатын шығар. Саған едіге шынымен де сондай бір жақсы, қайырымды, ашық, жарқын боп көріне ме? Асырап алу туралы ойды сенің әкеңе салған едіге екеніне күмәнім жоқ. Оның бір үлкен жоспарлары бар. Бизнеске де, мұраға да ие болғысы келеді. Аңсар, бұл мен ғой. Неге қараңдап жатырсың? Ассаламу алейкум, Тайжан Омарұлы. Қазір маған түніне, күніне бәрібір. Аярым саған тамақ пісіріп беріп жіберді. Үш рет жалғап ал. Барлықтарын тамаққа тойдырттыңыз. Аурухадан шыққаннан кейін үш турғаға отыра алмайтын шығар. Ештің етпейді. Отырасың. Үмітіңді үзбегенің жақсы екен. Не істеймін енді? Дұрыс. Енсеңді түсірме. Бәлең жазылып кетесің. Ең бастысы салың суға кетпесін. Қолынан келмей жатса да алға жылжи беру керек. Онда неге? Маған айтқан сөзіңізді өзіңіз орындамайсыз. Не айтты, оны түсінбедім ғой. Сіз барлығында жақсы түсініп отырсыз. Қатерлі іске шалдыққаныңызды білемін. Беріле салыпсыз. Рахмет. Көріскенші. Әзірке. Сен кім алып келдің? Бәрібір емес пе? Бәрібір емес, айтшы маған. Едіге бұл шынның де маңызы емес. Сен біреумен көңіл жарастырып жүрсің ба? Едіге, өтінем, келістік емес пе? Дос болып қалайықшы. Айтшы, кім ол? Сен менің дос ретінде, енді бауырым ретінде бұл сені қызықтырмауы керек. Назерке, түсінші. Мен жанымды қоярға жер табалар емеспін. Күні бойы сені ойлаймын. Әлгі құжаттарға қол қойғаным, қол қоймауым керек еді. Сен әкең ауырмаған кезде... Доғар енді. Назерке, бұл қателікті әлі түзетуге болады. Біз әлі нотариуске барған жоқпыз. Демек... Бұл жоқ деген сөз бе? Едіге, біз бұл туралы көбірек сөйлестік, дұрыс па? Кешір, бірақ мен сені сүймеймін. Өтінем. Бұл әңгімені қайтадан қозғамайықшы, жүре ма? Назерке, Фуксан, сенбейм. Қайтып
қайда қатерлі ісік? Сен не айтып тұрсың? Тәжен Омарлы, мен алдаудың қажет жоқ. Қайтып ауыр жүргеніңізді білем. Және Айнагүл апай мен айыруға ештең айтпағыңызды маған мәлім. Түсінікті. Райхан айтып қойған екен ғой. Ешкім сені жасыра алмайды. Тәжен Омарлы, неге үйшіне ештең айтпағансыз? Аңсар, бұл менің өмірім. Оған ешкім арасқанын қаламаймын. Өйткені, бұл тұрал сөйлескім келмейді. Бұл сен ойлағаннан әлде қайда қиын. Түсінемісің? Мен қыздарымның жан қинағым келмейді. Қазірден баста. Етектері жасқа толы. Мен жоқтағым қаламаймын. Отбасыңызды ойласаңызшы. Сізге бірдеңе оқпаса, айырудың қалай уайымдайтынын білем. Иә. Онсыз да ойлап жүрмін. Мен көп ұзамай өлетінімді білсе, әйелім рахат өмір сүре ала ма? Ал қыздарым ше? Нәсіп болып, қаперсіз жүре ала ма? Жоқ. Сен түсіне алмайсың. Тәжен Омарлы, неге көп ұзамай өлем деп ойлайсыз? Өзіңіз жаңа айтып едіңіз ғой, еңсеңді түсірме, күрес деп. Ал қазір өзіңіз беріле салдыңыз. Сізде мүмкіндік бар ғой. Жоқ, Аңсар. Сен қатерлі ісік деген екенін білемісің? Ондай дертке шалдыққан адам қандай күйде болатынын білемісің? Еш дәрменсіз өз бетімнен жүре алмайды. Ішкен суын құса береді. Осының бәрін менің отбасымды көрген жақсы ма? Бұл өмір емес. Бұл тозақ. Иә. Тозақ. Мен көріп тұрмын. Мен көрдің. Мен сізді көріп тұрмын, Тайжан Омарым. Аңсар.